Астанада сайлау құқықтарын сақтауды халықаралық ұзақ мерзімді байқау тақырыбында семинар өтті. Мақсат Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына кіретін елдердегі сайлау науқанын ұзақ мерзімді байқау жүйесін ұйымдастыру. Орталық сайлау комиссиясы өкілдерінің айтуынша, бұл жүйенің жүйелі түрде жұмыс істеуіне елімізде кедергілер көп. Оған бақылаушылардың шет тілін білмеуі, іссапарға қаражаттың қажетті деңгейде бөлінбеуі, бақылаушының жұмыс орнын ұзақ мерзімге тастап кетуі тәрізді факторлар әсер етуде. Ал сайлауды ұзақ мерзімді байқау бақылаушылар үшін өлшеусіз тәжірибе. 2006 жылдан бастап осы бүгінгі дейін біз 224 байқаушыны әрбір мемлекеттерге жібергеміз. Соның ішінде 27 адам ұзақ мерзімді байқаушылар болып отыр. Өзіңіз қарап отырсыз, мына ұзақ мерзімді байқаушылардың саны аздау болып тұр.